Шаңарқада жарық жартпай тұр. Аудан тұрғындары ауарайы құбылса болды. Қуаты құмғасын етін электр жарығының сапасын наразы. Оған қоса жаймашуақ күні ғана жұмыс істейтін қызметтің ақысыза қымбаттап, ай сайынғы төлем қалта көтермейтін деңгейге жеткен. Толғырақ тілшітар қатсын. Молоко сепарировало, рассвет отключит, и прям такая злость, такого молока нагрела. Жаңарқа жұрты жарықсыз отыруға үйреніп те қалған. Алайда сапасыз көрсетілген қызметтің ақысы 5 есе қымбаттап келгенде Айгүл Әубәкірованың шыдамы таусылыпты. Потом мы пошли в тот же... Түбіртекті көрген соң қызмет көрсетушіге бардым. Олар сізге 1000 киловатт артық есептеген деді. Арада 10 күннен соң тағы қағаз келіпті. Мұнда бұрынғысының үстінен тағы 600 киловатт қосып жертті. Енді мен 1600 киловатт қарызбын, ал біз айына 200 киловатт қолданамыз. Жарықтың сапасы жалғыз Айгүлдің ғана көңілін көптеткен жоқ. Жаңарқа ауданының барлық тұрғындары электр қуатына қатысты жағымсыз пікірде. Ауа райы құбылды деген сөз жарық өшті дегенмен синонимға айналуына халық тоқ желісінің ескіруін кінәлайды. Зардап шегіп отқан ол қарапайым халық мысалға. Қазір мысалы сөйтсең қоса өзіңіз ойлаңыз, қаншама дүкендер бар, қаншама мысалға балабақшалар бар. Олардың жаңа балаларға тамақ береді. А тамаққа не қажет? Суға жет, светке жет. Мен осындайдан қарапайым жас балалар, қарапайым халық зардап шегіп отыр. Аудан әкімшілігі аталмыш мәселеден хабардар, сот арқылы тоқ желісін тозғанын дәлелдепті. Енді қызмет көрсету желілері мен нысандарының қарамағына алуға, қамғылуға екі мәрте соттасып деңіп шыққан. Енді қазіргі жарық саласына жауапты Сәкен ИКО жауапкерлігі шектеулі серіктестігінің жоғарғы сотқа арыз жазғанын күтуде. Техпаспорт жасатқаннан кейін біз өзіміздің балансқа қоямыз. Оның өзіне, соның бәрін санап көрсе, біз қазір санап отырмыз, 120 миллион теңге ақша керек. Оның өзін біз қазір күзге өз бюджетке саламыз ол ақшаны. Қандай бюджетті? Өзіміздің бюджетін, жергілікті бюджеттерге. Оны да біз облыстыққа сұрап отырмыз. Сразу көктемде, январьдың басында сразу конкурс документіміз бәрі дайын болса, біз конкурс ойнатамыз ремонтқа. Конкурс ойнатып барып, мердігерді белгілеп барып, сонда ремонтқа кірісеміз. Аудан орталығының өзінде ғана 280 километр тозығы жеткен тоқ желісі бар. Оны қалыпқа келтіру үшін 400 миллион теңге қажет. Ал бүтін ауданның электр қуатын қалыпқа келтіру үшін қазынадан миллиард теңге қаржы бөліп, 783 километр желіні жаңалау керек екен. Қыруар қаржы бөлінген күннің өзінде жөндеу жұмыстары тек 2022 жылдың аяғында аяқталады, дейді әкімдік өкілдері. Аян Алматұлы, Данил Заславский, 5-ші арна.